Енемнің ақ батасы. Мен Қызылорда облысы Арал ауданында 1982 жылы дүниеге келіппін. Үйдің үлкені болатынмын. Менен кейін сіңілім және 2 інім бар еді. Мені туылғанымнан бастап нағашы әжем бағып алған. Әкем мен анам Қарақұм совхоз болып тұрған уақытта мал бағып шопан болған. Мен сол Қарақұм мектебінде алғаш әліппе ұстадым. Мектепке бардым. Сабақты жақсы деген бағаға оқып жүрдім. Әкем өлерін білді ме, қырдан сырға, яғни Аманөткелге қоныс аударды. Өзімнен кейінгі сіңілім мен 2 інім солармен бірге кетті. Ал мен нағашымның қолында 8 сыныпты бітіріп, ата-анамның қолдарына келдім. Аманөткелдегі құрбы-құрдас сыныптастарым, жандары жайсан жандар. Әлі күнге дейін хабарласып, қал-жағдай сұрасып тұрамыз. Мектеп қабырғасында оқып жүргенімде домбыра тартуды үйрендім. Аздап өлеңде шығаратынмын, ән салатынмын. Спортқа қазақша күреске қатысатынмын. Өзім қара торы, мығым денелі, шымыр қыз болғандықтан сыныптағы ұл балалармен ұстаса кететінмін. Сөйтіп жүріп бір күні күресемін деп қабырғамды қатты ауыртып алдым. Одан соң жаттықтырушы ағайым маған бұл спорт түрін ұмыт деді. Сөйтіп жүріп бір күні мешіттен азанның даусын естіп, жүрегіме жақын болып, Эльмира Өмірзақовадан арабша сауат ашып намаз жаттап, кейін мектепті бітіріп, 1 жыл Қазалыда медреседе білім алып ауылға келдім. Ол жерден діни сауатым ашылған соң, болашақта бір мамандық иесі болайыншы деп Алматыға жоғарғы оқу орнына түсуге кетпекші болдым. Сөйтіп құжаттарымды жинап жүргенімде анам, Бәкөнай, Қарақұм ауылындағы әкеңнің кіші кенже қарындасы науқастанып қалыпты. Сол тәтеңнің 2 ұлына қарай тұр, өзі емделіп ауруханадан шыққан соң Алматыға кетерсің деді. Содан тағдыр тәлкегі деген осы жерде басталатынын кім білді. Анамның сөзін жерге тастамай тәтемнің үйіне бардым. Ол ауруханадан шыққанша балаларына қарап тамағын беріп, үйінің тіршілігін жасап жүрдім. Кешке қарай бір сыныпта оқыған сыныптастарымызбен жиналатын едік. Сөйтіп әңгіме дүкен құрып, ән салып, көңілді кештер өткізетінбіз. Содан таң қылаң бір ақтарқайтынбыз. Сол кездері жездемнің жиені жанына досын ертіп алып, сол үйге көп келетін. Жанындағы досы салмақты жігіт. Ол да мен секілді домбыра тартып, гитарада ойнап, арасында маған қалжыңдап сөйлеп қоятын. Шаштары толқындалып, артқа қайырылған қара торының сүйкімдісі болатын. Бойы орта, жымиғанда бетінде ұяшығы пайда болып, сүйкімді болып кетеді. Арада біраз уақыт өткен соң апам ауруханадан емделіп, денсаулығы жақсарып шықты. Сол күні жездемнің жиені маған, Бақытгүл, сені жан құрбың Қаршығаға суға түсетін жер шақырып жатыр. Сыныптастарыңның барлығы жиналып жатыр екен, барамын десең, біз сені жеткізіп саламыз деп үйден ертіп шықты. Менің ойымда ештеңе жоқ. Жарайды деп оларға ілесіп, сыртта тұрған УАЗик автокөлігіне отырып кете бардық. Алайда Қаршыға бізге жақын маңда болатын. Біз тым ұзақ жүріп келеміз. Бір кезде қарасам, Арал ауданына қалаға кіріп келе жатырмыз. Сол кезде олардың мені алып қашып келе жатқанын ұқтым. Бірден айғайға басып, ұрсып төбелесе кеттім. Алайда 2 жігітке қайдан әлім жетсін. Сөйтіп көлік үлкен үйдің қақпасының алдына келіп тоқтады. Мен көліктен түспей тырысып отырып алдым. Сөйтіп едім, Әмір, болашақ жарым. Көліктен түсіп, жаңағы үйге кіріп кетті. Содан көп ұзамай шамасы 80-ге келіп қалған әже шығып, көлікке жақындап келіп маған, айналайын қарағым деп бетімне сүйіп жатыр. Оның соңынан әженің 60 жастағы келіні шықты. Ол кісі де келді. Оның соңынан 3 абысын, жолдасымның әпкесі шығып, барлығы мені көліктен түсіріп алып, үйге қарай сүйрелеңдеп келеді.
Мен бұлқынып, басыма ақ жаулық салдырмай біраз қарсыласып бақтым. Кетемін деп қырсығып тұрып алдым. Алайда ақ жаулықты үлкен әжелердің өтініші мен ақ батасынан аттап кете алмадым. Басыма келі ақ жаулық салынды. Сол жерде жаңағы күйеуімнің әпкесі болашақ абысының той көйлегін шығарып маған кигізіп, суретке түсіріп, шақыру билетін дайындатып, ауыл жақтарына хабарласып, әкесінен сүйінші сұрап, абыр сабыр болып жатты. Ал енем түнгі сменге жұмысқа барады екен. Тоқма тоқып отырса, қайын атам кіріп келіп: «Ана, ата-аналеттің баласы қыз алып қашыпты. Қазір қуғыншылар келеді, адуын апасы бар». Қайнатам ауылдағы жалғыз телефонның бастығы. Сөйтсем, болашақ енем ойбу үйде қант бітіп қалған еді. Жалғыз қара сиырдан басқа ештеңе жоқ қой. Енді не істейміз, ойбу жанайым, қайдасың деп көрші апайға қарай жүгіре жөнелді. Содан қайын атам барлық туыстарын жинап, тойдың қамына кірісіп кетті. Жалғыз қайным мұны естігенде қаладан келген қыз ба екен деп, ол да аң-таң болып жүр дейді. Содан тәтем кешке сол үйге келіп барлығына ұрысып, қырғынды салыпты. Біздің қыз қайда? Ол жоғарғы оқу орнына түсемін деп Алматыға билет алып қойған. Анасы мен қарасын деп сеніп жібербеді, қызды тауып беріңдер деп айғай шу шығарды. Содан атамның туыстары жабылып жүріп, тәтемнің ашуын басып, қонақ етіп үйіне шығарып салған. Ал нағашыларым менің анамның анасы, яғни нағашы әжем Жамал мен келін болып түсіп отырған әулеттің қызы еді. Қайнатам осы әжемнен қатты қорқады. Енем де қайын апамыз недер деп айтар екен деп одан әрмен қорқып, қатты қобалжығанға ұқсайды. Содан ағайын туыстары барлығы өздерінің тойға атаған малдарын әкеліп, үлкен атамыз 2 жыл тумаған ақ түйені тойға деп атап босағаға байлапты. Атам мен енем лезде ақ қора толған малға қарап, көз жастарына ерік беріпті. Содан нағашы Жамал әжем есіктен кіріп келгенде бәрінің өңі қашып, үн-түнсіз отырып қалды. Ал әжем қатулы қабағымен барлығына бір қарап шығып, босағада тұрған ақ түйені көрсетіп: «Бәкөнім, қолымда өскен тұңғыш немерем. Алла маңдайына осыны жазса мен не деймін? Мына түйені сойыңдар да етінен 7 үйге таратыңдар, қалғанына той жаса. Сүйек жаңаратты деп ойлаңдар» деп есікті тарс жауып шығып кетіпті. Үйде отырғандар әжем шығып кеткеннен кейін ғана барлығы «Уф» деп терең тыныс алып, менің ауылдағы туыстарыммен бір келісімге келіп, тойдың қамын жасаған соң қалаға хабарласыпты. Келінді алып келе беріңдер деп бүкіл туған туыс көрші-қолаңын шақырып, үлкен беташар той жасады. Қайнатам мен енем момын, жайлы кісілер болған. Мен өз келіндік міндетімді атқарып жүріп жаттым. Табиғаттың заңымен аяғым ауырлап, тұңғыш ұлым дүниеге келді. Ол енді аяғы шығып, былдырлап жүре бастағанда, екінші сәбиме аяғым ауырлап, айы күнім жетіп, ұлды болдық. Алайда бұл баламның көрер жарығы өте қысқа болып шетінеп кетті. Осы кезде аяқ астынан қайын атам рак ауруына шалдығып жатып қалды. Үйдегілердің барлығы рухани қатты мүжіліп жүреді. 3-ші рет аяғым ауырлағанда, атам дәрігерге ақша беріп жасанды түсік жасаттым. Өйткені жолдасым ащы суға қатты әуес болып кетті. Ішіп алып дау жанжал төбелесіз деп, әркіммен бір байланысып, отбасымыздың берекесін қашырып жіберді. Бірақ мен сонда да ата-енем мен балам үшін шыдап жүре бердім. Жаныма тыныштық іздеп, жолдасымның жүрегіне иман ұяласа екен деп намазға жығылдым. Бірақ тығылып жүріп оқитынмын. Сонда жолдасым менің мұнымды түсінбей, сен мені алқаш деп тығылып, өзге еркектермен әуейі болып жүрсің деп, еш жазықсыз кінәлайтынды шығарды.
Маған оның бұл сөздері қаншалықты ауыр десе де, іштен тынып жүре бердім. Сөйтіп жүргенімде, атам рак ауруынан беті қарамай қайтыс болды. Атам кеткеннен кейін мен қыз бала босанып алдым. Онан кейін де арасын көп ұзатпай, 11 айдан кейін тағы қызды болдық. Енемді мама деп бар шаруаны ақылдасып шешетінбіз. Әулеттің мақтанышы, бетке ұстар келіні болдым. Осылай жүргенімізде қайныным үйленді. Келіннің аяғы ауыр болып қалып, экстренно үйлендірдік. Екі қайын апамның кішісімен көп келіспей қалатынмын. Өйткені көп өтірік айтатын. Атам маған қызым деп жүргенінде қызғаныштан жарылып кете жаздайтын. Үлкен қайынапам жақсы кісі. Анама қарап отырғаныңа, қызындай сырласқанына қызығамын дейтін. Үйге жаңа келін түскен соң мен енеммен ақылдасып, жолдасымды алып мал бағуға қырға кетіп қалдым. Қырға мал бағуға келгелі, мал басы көбейіп, үйірге айналып бара жатты. Бұл біздің еңбегіміз еді. Балаларым ет жеп, ағарған ішіп, қырда аунап, қунап бізге көмектесіп өсіп жатты. Қырдың табиғаты жаздың күні ыстық жел соғып тұратын. Кейде құм көшетін. Жаз шыға ауылдан үлкен ұлым 2-ші сыныпты бітіріп келді. Онан кейінгі ортаншы қызым 6 жасқа жақындағып қалған. Кішісі 5 жасқа келетін уақыттары болды. Осы кезде жаз шыға біз қонысымызды ауылдың автобусы қатынайтын жолға жақын жерге ауыстырдық. Ауылға қатынап барып келуімізге жеңіл болсын деп едік. Сол көшкен күні мен түс көрдім. Осы жылғы көктемде ғана әкем қайтыс болған болатын. Түсімде бір топ полиция қызметкерлері жолдасым екеумізді қуып келеді екен деймін. Біз артымызға қаралай қашып келеді екенбіз. Қара теңізге жете бергенде байқағанымыз теңіз бұрқырап қайнап жатыр. Жолдасым алды артына қарамай суға секіріп кетті. Бірден батып кетті. Мен су жиегін ақырын ғана бассам, аяғымның астында көп қолтырауындар бар екен. Қорқсам да солардың үстін басып секіре жөнеліп, жағаға шығыппын. Жаңағы бізді қуып келе жатқан полициялар жолдасым екеумізді теңізге батып кетті деп шуылдасып кетіп барады. Маған қарамады да, мен уф деп демалып теңізге қарап, жолдасымды шақырып жылап жатырмын. Жолдасым теңізге батып жоқ болып кетті. Судан қара терге түсіп жатыр екенмін. Түсім екен. Оянып кетсем таң енді ғана қылаңдап атып келеді екен. Бала күнімнен бойымда бір ерекше қасиет болатын. Кейде түсімде көргендерім өңімде болып жатады. Аян көретін едім. Бірақ бұл жайлы ешкімге айтпаған болатынмын. Сондай-ақ бойжеткен кезімде мешітте оқып жүргенімде жанымда үнемі елес болып бір ата жүретін. Маған көп нәрселерді ишарамен көрсететін еді. Мен Аллаға серік қоспаймын. Оған аса мән бере қоймай, шайтан шығар деп сүрелерді оқып жүре беретінмін. Бала күнімнен өте намысшыл болып өстім. Әкем ішімдікке үйір болғандықтан анама алқаштың қызы деген сөзді естіртпеймін деп, күйеуімнің 10 жылдың ішінде ішіп алып маған көрсеткен небір қылықтарына шыдап бақтым. Күйеуім 2 күннің бірінде аузы арақтан құрғамайтын. Ішіп алған кездерінде арқасы да бар секілді. Агрессия күш көрсетуге бейім болды. Сондай-ақ аузынан ақ ит кіріп көк ит шығып, жанында ауыртатын небір сөздер айтып қол жұмсайтын. Адам деген әсіресе әйел адам төзімді болып келеді екен ғой, шіркін. Қазір ойлап отырсам, сол тозақтың отындай отбасылық өмірге қалай шыдадым екен деймін. Содан осылай жүргенімде аяғым тағы ауырлағанын білдім. Алланың бергені ғой, бір қозы,
туса бір түп жусан артық шығады демекші іштей қуанып жүріп едім. Жолдасым миды ашытып қажет жоқ, алып таста деп 2 қой беріп, егіз олды 4 айлығында алдырып тастадым. Ішімдегі шараналардың егіз екенін көргенімде жүрегім езіліп бүк түсіп жатып қалдым. 2 көзден аққан жасқа етегім толып, күйеуімнің айтқанын істемеуім керек еді, дедім. Күйеуімнің айтқанын істемеуім керек еді деп өкініш өзегімді өртеді. Амал қанша, құр сүлдерімді сүйретіп, ары қарай тіршілігімді жалғастырдым. Осылай жүргенімізде адасып үйімізге бір буаз түйе келді. Оны жолдасым ұстап алып қораға қамап қойды. Егесі іздеп келіп жатса береміз, әзірше қорада тұра берсін деген соң малға қосып қарап жүре бердік. Осы түйе жайлы естіген көрші ауылдағы менің сыныптасымның жездесі 1 жылдай қайта-қайта сұрап мазамызды алып жүрген болатын. Алайда біз түйенің иесіне іздеу салып, жергілікті газет-журнал шығаратын баспаға хабар берген соң түйенің иесі табылып, сыйақысын беріп түйені ботасымен бірге алып кетті. Алайда мен көрген түсімді ұмыта алмай ұзақ жүрдім. 2009 жылдың 23 шілдесі мен үшін қасірет шеккен қаралы күн болып мәңгілік санамда сақталып қалды. Сол күні түскі ас кезінде көрші келіп, кешке қарай қонаққа шақырып кетті. Мен бір жамандықты сезгенде жүрегім сырқ ете қалды. Жолдасыма сол туған күнге барғым келіп отырған жоқ, бармай-ақ қойсақ қайтеді, аяғым тартпай тұр дедім. Бір жағынан ол жаққа алдын адасып келген түйеге таласып, жұдырықтасып қалған адамның отбасы да баратын еді. Сөйтіп кеш бата өзіміздің түйелерді сауып келіп, жер ошақта тамақ жасап жатқан болатынмын. 3 балам ойнап жүрген. Жолдасым малды қамап келді де, сендер туған күнге бармасаңдар, өзім барамын ғой деймін. Көршіміз ғой, адам секілді болып келіп туған күндеріне шақырып кетті. Бізді күтеді ғой деп үйге кіріп шығып өзімен өзі күбірлеп сөйлеп жүрген жүрісі ұнамады. Оның бұл жүрісіне іштей ашуланып, сол жаққа бармай-ақ қойсаңшы дегенме қарамай көрші ауылға атпен шауып кетті. Мен де тыңдамаған соң қолымды бір сілтедім де қоя салдым. Өйткені оның бар ойы маған белгілі еді. Құлқыны кеуіп, ішкісі келіп, аузына арақ тисе бәрібір төбелеспей қайтпайтынын біліп отырдым. Оның осы әдетін қойдыра алмадым. Ауылдан енемнің жанынан жылы орнымнан осының осы бір құлқыны үшін абыройымызды ойлап кетіп едім. 3 баламды тойдырып, тамақтандырып, ыдыстарды жуып, құдыққа шелікпен шұбатынды байлап келе жатқан едім. Туған күнін жасап жатқан көршінің УАЗик автокөлігі есіктің алдына келіп тоқтады. Ішінде баяғы түйеге таласқан жігіттің әйелі Әсемгүл отыр екен. Маған қарап, бізді сендерді алып кел деп әмір жіберді. Менің жолдасым екеуі татуласты. Жүрсеңдерші бірге отырып туған күнді тойлайық деп балалармен бірге алып кетті. Өздері келіп тұрған соң әлдеқандай болмайын деп амал жоқ бардық. Туған күн кеші жақсы өтті. Түнгі 12-лер шамасы болып қалғанда Әсемгүл 3 баласымен жолдасының УАЗигімен бізді үйге әкеліп тастады. Үлкен қызым ұйықтап қалып еді, есіктің артына отырғыздым да, кіші қызымды алып келейін деп енді шығып едім, ұлым кіші қызымды арқалап келе жатыр екен. Бір кезде аяқ астынан менің жолдасым мен Әсемгүлдің жолдасы ерегесіп, сарт-сұрт етіп төбелесе кетті. Әсемгүлдің 3 баласы ересектеу еді. Әкелері төбелесе бастағаннан туған күн болған ауылға қарай қаша жөнелді. Мен жылдан басып ұлым мен кіші қызымды бірінші бота байлаған қазықтың қасына отырғыздым да, дыбыстарыңды шығармаңдар, қазір мен үлкен қызым Салихатты алып келемін деп үйге қарай құстай ұштым. Келсем үшеуі боқтасып қырылысып жатыр екен. Жолдасымның қолында қайдан шыққанын білмеймін мылтық бар. Қызымды алып шығайын деп жандарынан өтіп бара жатқан мені жолдасым мылтықтың дүбімен бір соқты. Ауыр соққыдан бар екпінім ұшып түстім. Басымды ұстасам самайдан қан жып-жылы боп ағып барады екен.
Сонда да еңбектеп жүріп қызымды үйден алып шығайын деп қызымның жанына барсам, қызым ес-түссіз сұлқ түсіп жатыр. Басы қанталап тұр екен. Сөйтсем әлгілер төбелесіп жатып есікті қатты ашқанда, артында отырған қызымның басына тиіпті. Қызымды көтеріп алдым да жан екпінімен далаға атып шықтым. Қарасам, олар көлік тұрған жақта алысып жатыр екен. Сөйтіп мен құстай ұшып, ұлым мен қызымның жанына келдім де, ұлыма кішкентай қызымды арқалап ал дедім. Сөйтіп балаларымды алып, қолымда үлкен қызым бар, жанталасып қашамыз деп, екінші қазықтан тура шығудың орнына бірінші қазықтың тұсынан жіңішке құмның шекарасына шығып кетіппіз. Көзге түртсе көргісіз қараңғы түнге сіңіп кеттік. Жүріп келеміз. Дыбысымды шығарып жылауға қорқып, тұншығып жылап келемін. Балам екеуміз аяғымызда аяқ киім жоқ, жалаң аяқ ұрып келе жатырмыз. Табанымызға тікенмін, барыма тас, құм кіріп, қанап та жатыр. Балама шыда, балам деп қоямын. Ол болса қорқып, аяғы ауырып жылап келе жатыр. Ал қолымдағы қызым ес-түссіз. Салақтатып көтеріп алып келем. Бір уақытта қанша жүргенімізді білмейміз, ту сыртынан бір өктем дауыс тоқта деді. Мен шошынғанымнан кілт тоқтай қалдым. Алдымда жүріп келе жатқан балам, мама, неге тоқтадыңыз деді. Мен үнімді шығаруға, артыма бұрылып қарауға қорқып, тұрған жерімде қаттым да қалдым. Тілімді калимаға келтіріп, иман айтып біраз тұрдым. Сөйтіп көзімді ашсам, алдымда адам жерленген қорым тұр екен. Жан-жағыма қарайым, алдымда кіші қызымды арқалап алып, көз жасы мөлтілдеп жылап тұрған баламнан басқа ешкім жоқ. Тас қараңғы түнекте тұрған жерімде бойымды билеген қорқыныш, ашу-ыза, шарасыздықтан шаршап отыра кеттім де, көз жасыма ерік бердім. Құдайым-ай, жетпегені осы еді. Қараңғы түнекте ешкімді ойламаған, ащы судың құлы болған, санасыз күйеудің кесірінен өзім де, балаларым да зардап шегіп, өз үйімізден өзіміз қашамыз деп, нендей күйге тап болдық. Ек ортада балаларым қиналдау деп даусымды шығармай сұңқылдап жылап бердім. Содан жанымда онсыз да жүрегі ұшып қорқып тұрған балам есіме түсіп, дереу көз жасым тия қойдым. Сонымен не болса да сол бейіттің жанына қолымдағы әзер демалып жатқан қызымды ақырын жатқызып, ұлымның арқасынан кіші қызымды да алып, сол жерде таңның атуын күтейік дедім. Бала күнімізде әжем, егер түнде адасып кетсеңдер, бейіт болса соны тауып алып, соның жанына қоныңдар, аруақ сендерді қорғамасы тиіспейді деуші еді. Осы кезде «Ля иляха иллаллах» деген дауыс шықты да, артынша түнгі ауаны тілгілеп мылтықтың дауысын көрсете қалды. Ұлым екеуміз селк ете қалдық. Мен әсемгүлдер кетіп, жолдасым өзін-өзі атты екен деп ойлап қойдым. Жүрегім дүрсілдеп кеудемнен шығып кетердей болып соға бастады. Қара түнекке қарап, орнымнан бір тұрамын, бір отырамын. Не жылай алмаймын, не істерімді білмей далмын. Үй жаққа барайын десем, қараңғы түнекте қалай қарай жүрерімді де білмеймін. Оның үстіне балаларымды қалай тастап кетемін. Қызым жаралы, жағдайы нашар. Оларға қарай тұратындай ұлым әлі кішкентай. Тілім байланып қалғандай сөйлей алмай да қалдым. Сөйтіп әрі-сәрі күйде отырып таңның атуын күттім. Содан бір кезде жүйкем сыр бере бастады ма, қабірде жатқан адамға осы 10 жылда жолдасымнан көрген қасіретімді жылап отырып, тоқтамай күйініп айттым. Ал балалар болса менің дауысымнан маужырап ұйықтай бастады. Мен көзім бақырайып, жан-жағыма алақтап қарап отырмын. Көзіме бірдеңелер қарап, қараң етіп жүгіріп өткендей болады. Қолыммен сипаланып мола басынан бір ағаш тауып, қару ретінде қолыма қысып ұстап отырмын. Құдай сақтасын,
Қасқырлар келіп бізді айналып жүрген жоқ па екен деп қараңдап сақ отырмын. Іштей Құран оқыдым. Осылай отырғанымда әйтеуір бір кезде қылаңдап таң да ата бастады. Таңғы салқынға балаларым бүрісіп тоңып жатыр. Жан жағымнан өсіп тұрған жусаннан жұлып-жұлып балаларымның үстіне жауып қоямын. Басқа түссе бақшыл деген адамның басынан не өтсе соған көнеді екенсің. Айналама құлақ түріп, көзім бақырайып әлі отырмын. Тым-тырыс, өлі тыныштық, бойымдағы уайым мен қайғы қорқыныш сейілер емес. Бар ойым қасқыр келіп қалмаса екен деймін. Осылай отырып әйтеуір таңды атырдық. Жарық түссе бастағанда төбенің басына шығып ауылдың белгісін іздей бастадым. Көз ұшында малды ауылдың биік төбенің басына қарақшы орнатып қоятынбыз. Алыстан сол көрініп тұр екен. Оны көріп қуанып кеттім. Артқа бұрылып балаларымның жатқан жеріне жүгіріп келдім. Жарықта қызымның басын қарасам жарақаттаныпты. Соны ауырсынып, үздіксіз жылай береді. Бір кезде барлығы оянып, су сұрай бастады. Айдалада су қайдан табайын? Сөйтіп сындырсаң, аппақ болып сүті шығатын шөп бар тұғын. Соны алдаусыратып беріп қойдым. Сөйтіп күн көк жиектен қылтиып шығып, сәулесін шашып бойымыз жылына бастаған кезде мен үлкен қызымды көтеріп, екі баламды ертіп үйге қарай бет алдық. Әупірімдеп жүріп, күн ыси бастағанда табанымыз ойылып шаршап шалдығып үйге әрең жеттік. Үй жаққа жақындай бергенде Қарақұм біраз адамдары көліктері көріп қалт тұрып қалдым. Жолдасымның қолында кісен, басы салбырап отыр екен. Аула толы полиция қаптап жүр. Анандай жерде Әсемгүлдің жолдасы, қолында фонарь бар. Құлаған күйінде тырп етпестен ешқандай тіршіліктің белгісін бермей көзі жұмулы ұзыннан сұлап жатыр. Үстіне ызыңдап шыбын-шіркей деген қонып жатыр. Ақырын басып үйге жақындадым. Түрімізден түр жоқ. Басым, аяғым қатып қалған қан. Құлағым бітеліп қалған. Бізді көрген полиция қызметкерлері жақындап менен бірдеңелерді сұрап жатыр. Олардың не айтып жатқандарын ұқпаймын. Өзім медреседе оқығанмын. Атам қайтқанда да өз қолыммен оң жаққа шығарған болатынмын. Содан қолымдағы қызым қаңқылдап жылай бастаған кезде есімді жиып балаларыма шұбат беріп үйге кіргіздім. Сөйтіп ешқандай сезімсіз, құтты робот секілді миым сигнал берген нәрселерді үнсіз ғана істей бастадым. Беті қолымды, аяғымды қанды жудым да үйден ақ жайма әкеліп, Әсемгүлдің күйеуінің дәл жүрек тұсынан оқ тиген жеріне қырқаяқтар көп жиналып кеміріп жатыр екен. Соларды сумен жуып, аққа орап, күн ыстық сасып кетпесін деп көрпеге орап, одан киізге орап машинаға апарып салдым. Осының барлығын істеп жатқанымда айнадағылар жолдасым облыстан келген подполковниктің маған аң-таң барлығы үнсіз ғана бақылап тұр. Мына қаттының жүрегінде түк бар шығар деп қояды. Менің ауылдағы сыныптасым участковый жігіт өлікті көріп лоқсып құсып жатыр. Бір кезде Қазақстан Қызылорда телеарнасы келіп маған сұрақ қоя бастады. Заңсыз мылтықты не үшін сақтадыңдар, дейді. Мен болсам түк түсінбеймін. Қайдағы мылтық? Мен ол мылтық жайлы білмеймін. Оның қайдан келгенде білмеймін деймін. Сөйтсем жолдасым маған айтпай далада шөптің арасына бір қойға сатып алып, мылтықты тығып сақтапты. Мен одан мүлдем хабарым жоқ екен. Мұны естіп аң-таң болып тұрмын. Үйде мүлдем мылтық ұстамаған. Мұны естіп аяқтарым дірілдеп, ішкі уайымым бар, өлекті жуып салғаным бар. Бір күнгі оқиғаның барлығы қатты әсер етті ме, есімді жоғалтып құлап түстім.
Содан сол жердегілер су бүркіп жүріп, әйтеуір есімді жиғызып алды. Сонымен қайтыс болған адамды ауылға алып кетті. Жолдасымды қалаға тергеу изоляторына алып кетіп қамап қойды. Содан барлығы кеткен соң қарасам, мал қорада маңырап тұр екен. Үйімді жан-жақты жинап, сол баяғы еш сезімсіз робот секілді жүріп, туыс ағамыз келді. Малды шығарып өріске айдап алып кетті. Мен балаларымды жуындырып, кешкі тамақ шайды беріп ойланып отырмын. Осы байдан 10 жыл көрген, айтып тауса алмайтын қорлығым көз алдымнан кино сияқты болып өтіп жатты. Жолға шығып кетіп бара жатқан көлікке нағашыма көшетін машина әкелсін дедім де, үйге келіп үлкен ор қаздым. Туыс ағамыз таңырқап, менің іс-әрекетімді түсінбей қарап отыр. Ішінен мені жынданып кетті деп ойлаған екен. Мен қос жастық, астымызға салып жататын жаймалардың барлығын, жолдасымның бар киімдерін, заттарын апарып өртеп жібердім. Сөйттім де топыраққа көміп тастадым. Жаңа көшіп келген жерімізге малымыз келмей, ескі мекеніміздегі малшы адамға ақшасын беріп қарап жүріңіз деп, қалған малды сол кісіге қосып тастап кеттім. Ертесіне нағашымның үйіне келіп, жүктерді түсіріп болған соң 3 баламды алып, енемнің үйіне бардым. Автобустан түсіп, сол үйге жақындай бергенде, ауданнан келген полицияның көліктерін көрдім. Мен ештемеден хабарым жоқ, дарбазадан кіре бергенім сол еді. Менің де қолыма кісен салып, екі жағымнан 2 полиция жетектеп, ештеме айтпастан көше жақтағы көлікке қарай сүйрей жөнелді. Осы кезде үйдегілер шығып, енем, бәкөнайым-ай, бастарыңа не күн туды деп, балаларымды бауырына басып еңкілдеп жылап жіберді. Ал қайынінім өңі бозарып төмен қарады. Абысыным болса көгеріп, сазарып, аузына келген айғайлап құсып жатыр. Ал қашпайың, екеуің жеткен жерлерің осы болды. Басымызға бәле болдыңдар. Сендер қараңғы мәңгүрттер деп аузына ақ ит кіріп, көк ит шығып, болқынып сөйлеп жатыр. 3 балам әжелерінің етегіне тығылып, мама деп шырқырап жылап жүр. Осы сәтте жүрегім қақ айырылып, адам төзгісіз жағдайда болдым. Мені тергеуге алып кетіп бара жатқандағы көрініс әлі күнге дейін көз алдымнан кеткен емес. Ол кездегі күйімді сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес еді. Көлікке отырғаннан кейін көзімнен жас тоқтамай ағыл-тегіл жылай бердім. Артыма қарайлап, болашағым, балаларым қалай болар екен деп көңілім құлазып, жүрегім ауырып кетіп бара жаттым. Бұрындары бұл жайлы ешкім ашылып айтпаған болатын. Өйткені өткенімді, осы бір оқиғаны еске алудың өзі мен үшін өте қиын еді. Мені қалаға алып келгеннен кейін тергеу ісі басталды. Мен тергеушінің ешбір сұрағына жауап бермеуге тырыстым. Жолдасым өз түсініктемесінде әйелім менің үйде мылтық ұстайтынымды жайлы біледі деп жазған екен. Оның осы сөзі маған пәле болып жабысты. Тергеу ісі 2 айға дейін созылды. Осы 2 айда біраз адамдарды біліп қалдым. Мына жағдайдан қалай шығуға болатынын, соның жолдарын сұрастырып іздене бастадым. Сөйтіп өзімнен сұрақ жауап алып жүрген тергеушіге тікелей: тергеуші мырза, мен осы уақытқа дейін сол бір сөзімнен таймаймын, ол шындық. Мен жолдасымның мылтық сақтап алып, жасырын ұстап жүргенінен мүлдем хабарым жоқ болған. Менің еш кінәм жоқ. Мен мына жерден шығуым қажет. Балаларыма керекпін. 2 ай өтті, олардан қандай жағдайда екенін де хабарым жоқ. Балаларым үшін мына жерден қалай шықсам болады деп едім. Тергеушім біраз ойланып отырды да, осы аудандағы Нұр Отан партиясының адвокаты бар. Сол кісі ғана сізге көмектесе алады деді.
сол кісіні тауып сонымен сөйлесуім қажет деп іштей бекініп қойдым. Ертесіне және тергеуге апара жатқанда тергеуден алып шығып келе жатқан жолдасымды көріп қалдым. Ол маған қарап таңданысты жүзімен Бақтыкүл, көзің беттеріңе не көгеріп қалған деп сұрап жатыр. Құтты түк болмағандай беті бүлк етпестен мен оны жек көрінішті көзқараспен бір түйредім де үндемей жанымнан өтіп кете бардым. Жағдайдың барлығы құлқыны тоймайтын ащы судың арқасында адам өлтіріп, бүкіл өмірімізді ойрандаған жолдасымның санасыздығынан болып отыр еді. Екі ортада мен және балаларым зардап шектік. Қолы қанға малынған бізді бақытсыздыққа душар еткен күйеуімді қатты жек көріп кеттім. Содан кезекті тергеуге келгенімде тергеушім арқылы жаңағы адвокатпен сөйлестім. Сөйтіп ол кісі Астанаға Мамин мырзаға факспен менің ісім жайлы жазып еді. Арада көп уақыт өтпей-ақ сол жақтан оң жауап келіп, көп ұзамай мен босап шықтым. Қандай қиыншылық көрсем де өміріме шағымданып, әркімге бір жылап-сықтап, біреулердің аяушылық сезімін тудырып көрмеппін. Тек арасында аңда-санда ғана өз туған анаммен сырласып тұратынмын. Мені бағып өсірген нағашы әжем Жамал құласаң жер көтереді. Алла тағала кімге сынақ берсе де көтеретін пендесіне ғана береді деп айтып отыратын еді. Осы себепті балаларым үшін мықты болуға тырыстым. Үлкен мамамның ағасы нағашым бір ауданда білдей атқамінер әкім болса да ешқашан алдына барған емес едім. Өйткені намысым жібермеді. Содан 2 айдан кейін босап шығып, кешкі автобуспен ауылға қарай құстай ұштым. Енемнің үйіне келіп ақырын дарбазасынан кіріп едім. Баяғы Тузик итіміз келіп, мені танып, аяғыма оратылып қарсы алды. Мен бірден үлкен үйге кірмей, ауладағы жазғы ас үйге қарай беттедім. Кіші абысыным үлкен үйде екен. Ішке кірсем, енем менің 3 баламды алып осында жатыр. Терезені қараңғылап қойыпты. Балаларым ұйықтап жатыр екен. Мен енеме жақындап келіп, жанына отырып, ақырын ғана мама-ау деп едім. Енем басын әзер көтеріп, Бәкөн, сен бе жарығым, келдің ба? Деп мені құшақтай алды. Көзінен тоқтаусыз аққан жасы менің үстіме төгіліп жатты. Енемді қапсыра құшақтағанымда оның кішірейіп, жүдеп қалғанын сездім. Сөйтіп, мама, жыламаңыз, мен келдім, мен тірімін деп жатырмын. Оны жұбатқым келіп, алайда өзімнің де соңғы кездері бастан өткерген жағдайлардың барлығы жүйкеме, көңіл күйіме әсер етіп, іштен тынған едім. Соның барлығы іштегі мұз болып қатқан мұң шерім енемнің ыстық жасы мен ыстық құшағында еріп бара жатқандай еді. Осы жылап көріскеніміз өмір бойға айырылысып жатқанымды ұқтырғандай болды. Енем екеуміз қанша сағат құшақтасып жылағанымызды кім білсін. Ол кісі мен осы шаңыраққа келін болып түскелі маған туған анамдай қарады. Мені қызындай көріп, бауырына басып, осы уақытқа дейін бір-бірімізді қас қабағымыздан ақ түсініп, сыйласып келіп едік. Бір кезде ғана енем мені құшағынан босатып маған зер салып қарады да, өзіңде жүдеп, денсаулығы сыр бергеніне қарамастан, байғұсым-ай, жүдеп қалыпсың ғой, Анадолыға шығып қалмасын деп, қалбалақтап қазаннан тамақ салып алып келіп, маған шай қойып жатыр. Мен енеме қарап, мама, мен енді не істеймін деп едім. Енем, Бәкөн, айдың күннің заманында сендердің мынадай жағдайға түскендеріңе менің жүрегім ауырады. Мына келін, сен мұнда қалсаң саған күн бермейді. Балама алаңдамаймын, себебі ол өз істегенін мойнымен көтерер.
Сен байғұстың тағдырың не болады? Мына 3 баланың ертеңгі күні не болады? Өзіңді осы 10 жылда бір рет төркініңе де жібермеппін ғой. Өзіңде бір барамын деп айтпапсың да. Бүгінше тамағыңды ішіп ал да, жақсылап ұйықтап, демалып ал. Ертең ойланып, ақылдаса отырып шешерміз деді. Сөйтіп мені тамақтандырып болған соң дастарханды жинап, балаларымды сүйіп құшып, жандарына жатып ұйықтап қалдық. Ертесінде балаларым ояна сала мені көріп мамалап қуанып жатыр. Бірақ үлкен қызым көп жылай береді. Өздері жүдеп қалыпты. Қыздарымның бастары биттеп, тырнақтары өсіп, киімдері кіріліп кеткен. Әрине, енем біздің жағдайымыздан кейін денсаулығы болмай, бойы да шөгіп кішірейіп қалған. Ал абысынның менің балаларыма қарамайтыны да айдан анық еді. Мектепте мұғалім болып жұмыс істейтін. Басында келін болып түскеннен-ақ бізді оқымаған қараңғы адам деп санайтын. Жолдасымды алқаш деп менсінбей қайнағам деп сыйламайтын. Содан бір кезде сырттан қаныш қатыны мен балалармен бір үйде тұрмаймын деген айқайдан селк ете қалдық. Жүрегіміз зырқ ете қалды. Сөйтіп балаларды осында сыртқа шықпай отыра тұрыңдар деп өзім ақырын есікті ашып далаға шықсам, аулада кіші абысыным жол сөмкесін алып киініп көгеріп сазарып тұр екен. Ал қайным болса келіншегіне ашуыңды баш кетпеші деп жалынып тұр. Енем болса анандай жерде қалың ойға шомып, ойланып дал болып отыр екен. Абысынынан мені көргені де одан әрі көкпеттеніп, мына қатын кетсін, болмаса мен кетемін деп маған қарай сұқ саусағын шошайтып сөйлеп жатыр. Осы кезде Әдіге деген осы әулеттің ең үлкен әжесі дарбазадан кіріп келді. Сөйтіп мені көре сала құшақтап жылап көрісіп жатыр. Оның артынша Шопан енем, әулеттің енесі, ол да кіріп келді де бас салып мені құшақтап жылап жатыр. Бастарыңа не нәубет келді боталарым-ау? Осындай айдың күннің аманында не көрмедің сорлығысым-ау? Деп маған аяушылық сезімін білдіріп, қолдау көрсетіп жатыр. Алайда менің көз жасым бітіп қалған секілді. Ауланың ортасында сұлқ тұрмын. Ал абысыным сол бір сөзін қайталап, зәрі бетіне шығып тұтығып сөйлеп тұр. Бір кезде ауладағы дауыстардан көршілер де келді. Біраз адам жиналып қалды. Менімен амандық саулық сұрасқан соң барлығы үндемей қалып, қалың ойда отырған енеме қарап отыр. Енем маған қатысты қандай шешім шығарар екен дегенде сұраулы жүздерімен бір-біріне қарап қояды. Бір кезде енем, «Бәкөн, жарығым, маған алаңдама, балаларды ойла. Ендігі жерде өзіңді ойла. Мені анам деп санасаң, балаларды алып өз анаңа, төркініңе бар. Саған оң батамды бердім айналайын. Менің ұлымнан еш жақсылық көрмедің. Осы уақытқа дейін бізді сыйлағаныңнан балаларым деп от басын сақтап қалып келді, ұлымның бар мінезіне төзіп шыдап келдің. Маған қызымдай қарадың. Ендігі жерде саған ақ батамды бердім. Үйленбеген жігітке тұрмысқа шық. Балалы шағалы, үбірлі-шүбірлі бол. Басыңда кең сарайдай баспанаң болсын, қос-қостан көлігің болсын. Адамдардың алдында жүзің жарқын болсын, сағың сынбасын, мерейің үстем болсын. Елдің алды болма, елдің арты болма, елдің ортасы бол. Бағың ашылып бақытты бол. Ендігі жерде Аллам сенің бағыңды ашып, арақ ішпейтін, темекі шекпейтін, насыбай атпайтын, жаныңның жалауы болатын, қорғаның қамқоршың болатын ер азаматты жолықтырсын. Бұл менің батам емес, Алланың батасы болсын. Әумин деп бетін сипады. Мен де іштей әумин, қайран ана, айтқаныңыз келсін дедім. Барлығы үнсіз ғана. Енемнің батасына беттерін сипап жатыр.
Көрші апай шай қойып дастархан жасап жатыр. Үлкен әдіге енем мен Шолпан енемдер де жарысып баталарын беріп бар жақсылықты тілеп жатыр. Бір кезде енем менің көзіме тура қарай алмай жүзін төмендетіп жүрген қайныма қарап Бәкөннің балаларының туу туралы куәліктерін алып кел деп тапсырды. Өзімнің барлық жүгімді тиеп Аманөткелдегі ауылыма, туған анама көшіп бардым. Анам мені көріп таңданып қалды. Менің мынадай қалімді жүдеу түрімді көріп дауыс шығарып жылап көрісіп, көршілер келіп, одан әкемнің жолдастары әйелдерімен барлығы жиналып қалды. Мен үнсіз ғана барлығымен бас есеп қана амандастым. Осы күндері көзім жастан құрғамай, көз жасым да біткен сонша жылдан кейін төр күніме келіп тұрсам да көзімнен жас шықпады. Жылау дегенді ұмытып қалған сияқтымын. Күйеуім соңғы рет мылтықтың дүбімен басымнан ұрып, ауыр соққы алғаннан кейін денсаулығыма, балаларыма қарауға жағдайым болмай қалды ғой. Үлкен қызым да басына есік қатты соғылып, оны да ешқайда қаратып емдете алмадым. Оңашада өзім отырып, ары қарай не істейтінім жайлы ойланайын десем, басым солқылдап ауырып, жүрегім тарсылдап қатты соғып кететін болды. Содан анам ақылын айтып, мені демеп, қолдау көрсетіп, ұлымды төркінімдегі ауылға мектепке орналастырдым. Ал қызымның басынан алған жарақатына байланысты, денсаулығына байланысты мектепке қабылдамады. Содан балаларымды шешеме тастап, ауданға барып пәтер жалдап жұмысқа шықтым. Күндіз бетонда, түнде күзетші болып жұмыс істеп жүрдім. Кейін күн суытып, менің мұз болып қатқан жүрегім секілді қатқыл қара суық келді. Осы кезде бір келіншектің 8 баласын қараушы болып жұмыс істеп ақша жинап жүрдім. Баяғы мал бағып жүрген ескі мекеніміздегі әр жерде қоспаға тастап кеткен малдарымды жинап алып, анама соғым азық-түлік апарып тастадым. Сөйтіп қызымның басын бір жыл емдетіп, келер жылы алғашқы сыныпқа мектепке оқуға бердім. Анама, мен аяққа тұрғанша балаларымды қарай тұрыңызшы, бір жылдан кейін алып кетемін деп, қалған ақшамды алып Астанаға жұмысқа кеттім. Жолдасыммен заңды түрде екінші сот отырысында ажырасып кеттім. Жолдасым адам өлтіргені үшін 13 жылға сотталып түрмеге жабылып кете барды. Астанаға келіп мейрамханаға аспазшы болып жұмысқа орналастым. Сөйтіп жұмыс істеп жүре бердім. Алланың жолына түсіп, намазымды тастамай, иман келтіріп, салауат айтып, өзімнің балаларымның болашағының жарық болуын күндіз түні Алладан тілейтінмін. Осылай жүріп, бір күні кездейсоқ Қостанайдың үйленбеген бойдақ бір жігітімен таныстым. Ол да аспаз екен. Жас шамасы менен 2-3 жас қана үлкендігі бар. Екеуміздің әңгімеміз жарасып сөйлесіп жүрдік. Мен оған өз өмірім жайлы барлығын жасырмай баяндап бердім. Ол да өз отбасы өмірі жайлы сыр шертті. Аналары ертерек өмірден озып 8 бала әкелерінің қолында өскен екен. Мен осы уақытқа дейін осындай арақ ішпейтін, темекі шекпейтін, насыбай атпайтын, сымбатына ақылы сай жігітті кездестірмеппін. Уақыт өте келе, екеуміздің достық көңіліміз сыйластыққа, махаббатқа ұласып, мешітке барып некемізді қиғызып бірге тұра бастадық. Арада бір жыл өткеннен кейін ауылға анама барып, балаларымды алып келдім. Күйеуімді анаммен, туған туыспен таныстырып, екеуміз заңды түрде некеге тұрдық. Содан кейін көп ұзамай аяғым ауырлап, қыз бала босанып алдым. Осы кезде күйеуім түндерде ұйықтамай қызымызды көтеріп алып, әлдилеп жүреді. Сондай мейірімді, балажанды жігіт болды. Оның үлкендерімді бірден бауырына басып, жақсы тіл табысып кетті. Сөйтіп жолдасымен отбасын құрғаннан кейін көп уақыт өтпей-ақ көлік сатып алдық.
сөйтіп ақшаның басы құралып Астанадан 45 километр жерден үлкен жер үй сатып алдық. Үйлі болғаннан кейін арасына көп ұзатпай аяғым ауырлап ұл бала босандым. Алдыңғы көлігімізді сатып автосалоннан жап-жаңа көлік алып міндік. Мен аспаздың дипломын алдым. Жолдасым менің басыма қонған бағым еді. Екінші рет отбасын құрғанда ғана нағыз бақыттың не екенін сезіне бастадым. Өзімнің әйел екенімді, жанымда қорғанышым, арқасүйер азаматым бар екенін сезіне бастадым. Түндерде жайбарақат тыныш ұйықтайтын болдым. Алғашқы некемде көрген қиыншылықтарым мен қайғы-қасірет біртіндеп ұмытыла бастады. Үлкен ұлымды оқытып 2 колледж тәмамдадым. Қазіргі таңда жігіт болып жұмыс істеп табыс тауып жүр. Ол үлкен қызым жоғары білім алуда. 3-ші курста, 2-ші қызым 2-ші курста жоғарғы оқу орындарында оқиды. 2-ші жолдасымнан туылған ұл мен қызым қазірше мектепте. Екеуі де сабақтарын жақсы оқып түрлі үйірмелерге қатысады. Ал өзім осы бойыма қонған емшілік қасиетпен Құран аяттарымен адам қарап, емдеп, дуа шешіп, бала қарап, таңдайын басып, ем жасап жүріп желіде өз ауданымызда біраз танымал болдым. Инстаграм желісіндегі парақшамда миллиондаған подписчик ем алушылар болды. Алайда 6-шы баламды көтерген соң аяғым ауырлап, адам қарауға болмайтынын біліп, парақшамды жауып декреттік демалыста отырғанымда бір келіншек үйіме іздеп келіп бойымдағы дуаны қайтарып беріңізші деп өтініш жасады. Алайда мен қазір болмайды дегенме қарамай жылап, босағамда отырып алған соң амалым жоқ, басындағы дуасын алып ем жасап едім. 14-ші күннен кейін іштегі 6 айлық балам шетінеп кетті. Амал қанша, бірнеше күйеуім түрмеде 9 жыл отырып, амнистияға ілігіп босап шықты. Асыл енем сырқаттанып жатып қалса да, ұлын күткен екен ғой. Ұлы босап шығып, үйіне келіп анасымен қауышқан соң, енем сол күні о дүниеге аттанып кете барыпты. Енем деуге келмейтін, өз анамдай болған жанның маған берген ақ батасы орындалды. Аллаға шүкір, қазіргі таңда бақыттымын. Сол кездегі көрген қиыншылықтарымның барлығы артта қалды. Мен бірінші күйеуім түрмеден шыққан соң 2 баласы бар бір мұғалім келіншекке үйленіп, 6 айдан соң ажырасып кетіпті. Қазіргі таңда Ақтөбе қаласында жұмыс істеп күнін көріп жүр екен. Менімен соңғы сөйлескенде, Бақытгүл, мен сенің қадіріңді білмедім. Сені бақытты қыла алмадым. Саған көп қасірет шеккіздім, кешір мені. Анамның тілегін орындап, балаларымды өз тектерінде қалдырыпсың. Саған рахмет деді. Алла қаласа, биыл міне жасым 40-қа келеді. Сол жағдайдан кейін елге бармадым. Себебі мен жақсы көрген асыл енем келместің кемесіне мініп кетіп қалған біраз уақыт өтті. Сол анамды сағынамын. Сол кісінің ақ батасының арқасында бүгінде осындай күнге жетіп отырмын. Жаңбырмен жер көгерер, батамен ел көгерер дегендей, асыл енемнің жаны пейіште шалқысын. Әумин. Әңгімелерім ұнап жатса, каналыма тіркеліп, лайк басып, қолдау көрсетіп отырыңыздар.